Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, осы Астанада бір жаман бір оқиға болды. Бір жанұядан 5 сәби отқа жанып кетті. Сол жаңағы интернетте болсын, қайда болсын бәрі шулаватыр осы туралы. Осы туралы бір әңгіме айтып кеткім келіп тұрған. Не айтасыз бұл туралы? Бұл енді осыдан бір 3-4 жыл бойы біз мына болатын оқиғаларды жазып жүрдік. Қай жерде өрт болады қазақ жерінде. Апат болады, адам өлі болады деген қарап отырсаң осылардың бәрі 70%, 80% осы орын болып жатты да. Кейіннен көтеріледі, бірақ мен соны шамалы доғарып қойдық, өйткені оған қазір енді ол ақпараттық жағы қиындады. Оған біздің енді мына аққуларымыздың бәрі көбісі шамалы тоқтап қалды, үнемі өсіп отыру керек қой. Сондықтан жалған нәрсе кіртпесін, халыққа біз жалған ақпарат бермейік деген мақсатпен доғарып қойдық, бірақ соның өзінде бұл ескертті, ақпан айында болатын апаттар соның ішінде кірді. Бірақ енді бұл жерде енді біз енді өлгеннің артынан бір тергеп, не ол біздің адамдыққа жатын нәрсе ғой, бірақ бұның енді себебін халық неден көріп отыр? Ол мына отбасынан көріп отыр. Жаман осы мұқтаж болды, ана 5 баламенен осындай жаман үйде тұрды, оның осындай пеші дұрыс болмады, ол түнмен ата-анасы жұмыс істеді, сонан болды дейді да. Сонан болды, соны түзесе енді қайтып болсын бұндай жағдай өлім болмайтындай. Мен неге айтып отырмын бұны? Бұл енді бұл бір оқиға өтті кетті, бірақ әр нәрсенің жұбы пар болады дейді да, міндетті түрде қайталанады. Осыдан 17 жыл бұрын Құлжа жолын бойында, үлкен жолында, даңғыл жолда осындай 5 қыз көлікпенен, неге шопырмен бірге жанып кетті. Май таситын көлікке соқты да жанып кетті. Сол қыздардың үйде бар еді, жағдайда бар еді, олар ешқандай аш емес еді, олар ешқандай биліктің мұқтаж емес еді. Бірақ солар неге өлді осындай? Осындайлар қазір көп өндіріп жатыр. Біз енді қазақтың бір несі, бір сәл нәрседен бір қателік тапсақ, соның бәрін жағып жүріп, бұның бәрі айналып келгенде кімнен болып жатыр? Бұл Назарбаевтан болып жатыр. Бұл кімнен болып жатыр? Сонда министрден болып жатырмыз да. Бұл енді мына Құдай жағын ұмытып кетеміз да. Міне біздің құдайсыздығымыз сонда. Құдай егер ажал жібермейтін болса, ол 5 қыз өмірден өтпес еді да. Енді ал енді Құдай неге ажал жіберді деген тағы сұрақ туады да, неге ажал жіберді Құдай? Бұл жерде не тұр? Бұл жерде біз мына өмірді бүгінгі осы дүниемен ғана өлшейміз да. Ол жан тұрғысында, оның ар жағындағы келесі өмір тұрғысында біз оны түсінбейміз. Ана қыздардың жаны ол періштелік дәрежеден белгілі бір қасиеттерді меңгеруге келгенше Алла тағала сыйға берді. Бірақ соған лайықты біздің қоғам оны тәрбиелемеді. Шешесі қалай осы солай жүр, жаңағы көріп тұр, шалбарымен жаңағы. Ол сол арам сүт емді, әкесі қандай болды, сондай балдарды балаға байланысты Алла тағала өзінің несібесін береді да. Біз баланы сол өзінің тағдырына лайық тәрбиелейтін болсақ, сол баланың өзінің несібесін Алла тағала жеткізіп отырады. Оны мен өз басым өткен, біз 9 бала өстік, әкем шофер болды, ешқандай кәдімгі сонан басқа шешем жұмыс істеген жоқ, бірақ сонымен бәріміз оқыдық, өстік, өндік. Біз управляющийдің баласынан кем болған жоқпыз да. 2-3 баласы бар управляющий. Оның бәрі неге қарама-қарсы шығатын адамдар көп болады? Жоқ, неге шығам қарсы? Қарама-қарсы әрине шығады, өйткені Құдай деген ұғым болмағаннан кейін, сен өзің оның өтпегеннен кейін, жоқ, тұра тұр, соның өтпегеннен кейін, ол заман басқа болмаса, мен өз басым өттім да. Мен өз басымнан айтып отырмын. Егер де мен сөзім өз басымнан шықпайтын болса, оның бәрі пәтуасы болады да. Ең үйдегі осы мына от, біздің мына немізде қауымдағы өзім ағайындардың ішінде ақшаны көп тапқан мен едім. Міне, өзім ақша шында, ақша маған жабыс жүретін, Алла тағала солай маған берген, қолымнан 9 түрлі іс келетін тұғын. Бірақ сөйтіп жүріп, балдарым өсті, мен соларды мен түзете алмадым. Міне, бұчыт болды. Өзім барлығын тіптен ана кредиттен кредит бүкенім, бүтін 15 машинеге дейін бердім, игілік банкі дегенге. Балаң сіз отырдым да, сонан кейін іздендім мен. Өз басым соншама өнерменен, соншаманымен мен сонда қалай болдым, неге мен мынандай жағдайға жеттім деймін. Сөйтіп жүріп барып, кейіннен ата жолға келгеннен кейін, осы әйеулемелерін аралағаннан кейін, сонда барып осының бәрін білдірген мен өзім екенімді. Бұл тағдыр. Сен сонда отырып қойып, мінекей балдарыма қарап, мені 40-тан асқаннан кейін балдарыма қарап жүрегім ауырды. Әйелімді қасыма отырғызып айттым, ана баланы қарашы, ана қылықтарың бәрін деп. Соның бәрі сен менен ғой деп.
оңшы отырғанда. Себебі неге? Сен анау мен мынау қалай болса етексіз жүрдің, жалаң бас жүрдің. Сен мені қосынып арақпен ұлыққа қосы жақынғанда сенікін ғой дедім мен. Бірақ оған да өзім кінәлім дедім. Міне, осындай жағдай болды. Сүйтіп, қосы өзімді тәрбиелеу арқылы қарасаң, отым басын Құдайға шүкір немерелер де бар. Бәр түзелді орнына келді. Енді бұл мен ғана көз басымда қалатын болса, осындай мен жүздеген мыңдаған тағдырларды білемін да. Ал мақұл түсінбей ақ қой. Бірақ солардың бәрі өтірік емес қой. Быт-шыт болып жатқан тағдырлар, мінекей, осылардың бәрін Құдай түзегенін мен көріп отырмын да. Шынымен бәрін орнына келді. А енді кәрамат біз осындай мен бұдан ауысып, дүниемен бәрін бергенімден солардың жоқ болып жатқанын көріп отырмын да. Бұлардың бәрі неден болады? Осылардың бәрі біз Құдайдың берген тағдырын қалай болса солай, егер де Құдай әділетсе емес, егер де шешесі жаулығы болып, етегі болса, Алла Тағала оған түс аяды. Құдай жаулығы болады, егер де қоғам ондайды қабылдамаса. Енді қарасай, қоғам қабылдамамен де қазір мынандайлар бар да, мұғалімдер бар. Мектепте оның жаулық тарттырмайды, мектептен шығады да орамалын тартады, үйіне келеді, бәрі сол арқылы арпалысып отырып береді. Бәрі түнде орамалмен жүреді, дәретпен жүреді, айды түс көреді. Ондай Құдайға жақындаған ниеті бар адамды Құдай ешқашан да жазалаушы емес та. Міне бұл жерде неден пайда болады? Себеп. Бұл жерде себеп әке мен шеше жеті атаның бәрін біз үзіліп қалған әруақтан үзіліп қалған болады. Егер де сен әруақ, мен өз басым көрдім, мен енді инженермін бір жағынан, көп нәрсені есептеп жүремін да. Осындай өртеніп кететін, өліп кететін жағдайлардан мен соны өзгерген неге қалай мен аман қалдым деп. Демек маған оны жазбаған. Алла Тағала жазбаған. Осындай өрттен қаншама нәрседен жұрт аман қалып отыр ғой. Мына өледі деген жағдайдан тірі қалады. Бұның бәрі не? Сондықтан бұл жерде қазір бұл қоғамның несі тек қана бұнымен ғана шектелмейді. Бұл бүкіл қазақ халқына берілген ескерту. Бұрын сендер мына тек қана осына үйдің сонан ғана болды демей, сендер тереңірек үңіліңдер деп отыр да. Ана қарап отырсаң тереңірек бұның себебін үңіліңдер. Неге бұндай жағдай болды дегенді Алла Тағала бізге осыны ескертіп тұр да. Жақсы аға, мен бұл оқиғаға өте маған жүрегіме ауыр, және де маған бұл жаңалық емес. Өткені 2000 жылдан бастап 2013-ке шейін мен өртке қарсы қызметінде жұмыс жасадым Астанада. Яғни сол уақытта, сол 13 жылдың аралығында болған оқиғаларда адам жанып кетті ма, бір жерде балдар өлді ма, соны барып мен түсіретінмін. Түсіріп, көрсетіп, телевизорға беріп, сұхбат жазып, және де насихаттау жұмыстарын жүргізетінміз өртке қарсы ережеде. Сондықтан мен өте жүрегіме қатты жетті бұл оқиға. Өйткені мен 13 жыл бұрын ба, 2000 жылдан бастап жаңағы оқиға қайталанып келе жатыр. Жыл сайын мұндай балдар өледі Астанада. Жыл сайын мен оған 2012 жылы ма 12 бала өлді. Есімде қалғаны. Талай балдар отқа жанып кетеді. Осындай себептермен. Тап осындай баласына үйге қалдырады да нанға шығып кетеді, келсе өртеніп кетеді. Иә. Мысалы деп бір келтіріп отырмын да. Сондықтан жүрегіме өте қатты тиді. Сосын мен деген кім кінәлі деген пьеса жазып шықтым. Өткен деген бір келіншек Астанаға келіп, солай бала туып алады өзіне, ол да бір не оқиға. Сонда бір драма шығардым да, бірақ оконцовкасын, соңын жақсы қылып шығардым. Сонда кім кінәлі деген сұрақ қойдым да, кім кінәлі бала отқа жанып кеткені. Оған қоғам кінәлі біріншіден. Мына әлеуметтік жағдай қиын. Мына салыстырсам, қазір аға татырыңыз, кешіріңіз аға. Әлеуметтік жағдай осы аралда әлі өзгермеген. Әлі қалай, кешіріңіз, қалай адамдар тұрды ана қорада, солай тұрып келе жатыр. Қанша жыл өтті? Ана қораға кіріп мен көргенмін талай. Анау деген мал ұстайтын қора. Мал ұстайтын қораны кезінде Астана болғасы мал ұстауға тыйым салдырып, ананы ақтап адамдар ақша істеп отырды. Біріншіден қоғам кінәлі, биліктер кінәлі, біріншіден. Екіншіден аналар өздері де кінәлі, көршілері кінәлі. Ана жалғаға беріп отырған ана адам кінәлі. Өртке қарсы ережелерін жаңағы насихаттамаған адамдар кінәлі. Өртке келмеген, уақытында келмеген адам айналып келгенде бұған бәріміз кінәліміз аға. Мен айтайын, кешіресіз аға. Былай енді бұл жерде бұл жерге бәріміз кінәліміз аға. Ал енді тұра тұр. Бұл жерде мынандай да. Рухани да Құдай үкім берді. Үкім берді, сонда сен
Оны тас сарайға қамақ қойсын да Құдай жанын алады да. Құдай үкім неге берді? Неге? Осы мәселе сонан болу керек. Ортақ бұл. Жоқ, бұл жердегі ортақ қайғы бұл. Ортақ қайғы бұл емес. Ортақ қайғы біздің ар-ұятсыздығымыз. Бұл ортақ қайғы бұл жерде біздің ар-ұятсыздығымыз. Біз ар-ұятсыздығымыздан осындай жағдайға әкеп соқтырып отырмыз. Егер де халықта ар-ұят болатын болса, егер де болса Құдай алатын оны ешкімді оны артық өзінің тағдырынан басқа жағдайда мен өлтіруші алушы емес. Құран бар, бүкіл нәрсе бар, бүкіл нәрсені түсіріп қойған Алланың уәдесі бар. Біз осы сөзмен Аллаға ортақ қосып отырмыз да. Осының ажалға себеп бұл жерде тұрған, анау тұрған қоғам кінәлі, анау кінәлі. Дұрыс па? Бұл үй кінәлі деп. Бұл жерде неге? Ал онда дұрыс кінәлісің, түзесе енді ал. Неге дұрыс? Бұл жерде құрбан болып кетіп отыр бізге. Жоқ, бұл құрбан болып отқанда бұл жерде тағдыр. Бұл қыздар осылай жазылды ма, осыны әттең біз білмедік, осыны 3-4 ай бұрын хабарлауы болатын еді. Құдайдан түсті ме үкім, оны өзгертуші жоқ. Міне солайдың. Түсті ол қызға, баста ол туған кезде Алла Тағала оны тағдырын берді, оны шешесі тыңдамады, әкесі тыңдамады, сол жермен жүрмеді, оны баланы өзі берді, өзі алып кетті. Енді осындайдың біз арасында жүріміз ғой. Жап жас баланың міне келді, балам жоқ деді, ұлым жоқ деді. Біздің жақын құдамыз. Жарайды, Алла Тағаладан сұрап жүріп бір күні ұлды болды. Менің жаңа жиенім, оның аты Данияр, оның аты Дамир болды. Қарақалпақстан көшіп келгендер еді. Сөйтіп жүріп те мен айттым, айналайын енді осындай сендерге Алла Тағала бала берді ғой. Сендер ең болса әулиенің басына Құдайдан тілектесіңдерші балаға, өмір сұраңдар деген кезде біз квота алуымыз керек, біз анауымызды жүріп алды. Жүріп алды 4 жасқа келген кезде ана бала бір күн айтты, мен ертең өлім депті. Ана бала айтты, 4 жасар бала. Қой ондай жаман сөз айтпа деді, ертеңіне құлады, естісін білмей, аурухана бізге келді. Дем салып бересін, айт кеш енді. Біз ескерттік қой деп. Ол құсаған сонда кім кінәлі сонда? Қоғам кінәлі ма? Болды ғой. Енді мен өз жиенімді шақырып алдым келінмен бірге. Осыдан 2-3 жыл бұрын. Шақырып алдымда айттым, 3 қызың бар дедім. Мына 3 қызың өсті ғой. Бұтына шалбар киеді, шашын жайып жүреді. Ана ұлың бар, ол ұл өлмейді әлі жас. Мына отырған 50-ге 49-ға келіп отыр. Мына күйеуіңді өлтіресің дедім келінге айттым. Мына етегің жап, қыздарыңа өзің тамақ істеп бер, бөлек тамақ бер дедім. Айтқанша 1,5 жылдан кейін бауыр үріп кетті. Оған кім кінәлі сонда? Осындайдың бәрі міне өлім деген осы. Айтылды ғой. Сол сияқты жолдасың ба, 4 қызы бар еді. Оған да айт. Мына 4 қызың етегің жаппай, сен ай шәйіт боласың ғой дедім. Күлді. Ай тоқан сенді айтпайтын жоқ деп. Ол да жүр кетті, бауыр үріп кетті, жүрек ұстап қалды. Осындайдың қаншамасы мен көріп отырмын ғой, сөйтіп отырып айтады, бұған неге? Осы ел біліктен бастап, біз өзіміз кінәліміз қазір арыз. Ал енді ол өртпесе жүрек тоқтап қалар еді өртпесе. Осындай ойткені оның жанын солай алуға берілді. Енді қазір ана отырған астанада бар ана түсір ана нені ауырғанан. Осында кардиологам, мен барып көрдім, ана балдарды көрген кезде міне сонда көрдім. Өмірге келіп жатыр, оларға кім кінәлі сонда? Өмірге келіп бәрін аппараттан қосып қойған, талай өліп жатыр. Бұған кім кінәлі сонда? Ал ол өртенбей ақ, ол өрт деген сол ғой мінеге, өліп жатыр ғой. Үй өмірге келмей жатып, олар ауырып өліп жатыр міне. Бұған кім кінәлі сонда? Осығанда үйсіздіктен болып жатыр ма? Әлде осының бәрі аштықтан болып жатыр ма? Осының бәрі біз ана бір ғана нені қарамай, біз ана жоғары жақтан қарау керек та. Ал енді Алла дұрыс, ол шейіт қылды, Алла өзі берді, өзі алды. Ал енді мына қоқыста жатып өліп жатқандар ше, қаншама аборт жасатып жатқандар ше, біз неге соны айтпаймыз? Оған неге кінәлі? Сонда осыны біз, олар үй болса, бәрі болса, сонда олар аман қалар ма еді? Бұның бәрі не дейді? Осының бәрі арсыздықтан пайда болып жатыр. Жылына миллионнан астам, 1,5 миллион жан жоғалып жатыр Қазақтан. Бұған кім кінәлі сонда? Осының бәрі міне, ол үлкен өрт ол. Біз енді қазір мынаны алып отырып, біз енді осыдан біз үлкен бір не жасап жатырмыз да, бұның бәрі сол үйсіздіктен дүниеден жоқ дегеніміз. Біз арсыздықтан деген. Егер де қазақ халқы арлы болатын болса, ар-ұятты болатын болса, мынадай берекет болар еді. Дәл мынандай жағдай болмас еді да. Мынандай жағдай біз қанша дүние жинап бер, жұрттың бойды қамтамасыз ете алмайсың. Алла Тағала оған азап жазатын болса, сен оны тас сарайға алтыннан күмістің Алланың ол азабынан құтқару жоқ. Бұны басқаша ойлану керек қазір. Бұнда не тұр? Біз ана болып жатқан себепті емес,
Мына оның ар жағындағы себепші не болып тұрмын? Тағдыр мінекей. Жақсы аға, әрине бұл деген. Енді қаншама қаншама тағдырын өтті ғой. Қаншама баланы 10 бала туып, содан бір ақ бала қалып отқандар. Соған неге нәлі отыр? Сонда от көртені болып отыр ма? Құдай берді, себебі неге? Ол тағдырынан берілген, өзінің Алланың, Құдайдың жобасын орындағысы келмеді. Қаншама халық ашықтан қырылды. Бірақ аман қарғанда да бар ғой. Неге өзбектер сөйтіп қырылмады? Оның бәрі неге? Кезінде соны тағдырға бергенді қазақ болып біз орындағымыз келмеді. Енді оны құртқан ол кім? Галашекин құртты, ол тағдырға осылай жазылды. Тағдырға солай жазылды. Өйткені тағдырға берген нәрсені біз орындау. Қазір тағдырға беріп отыр ғой. Тағдырға қазақ халқы деген әлемге әйгілі болу керек. Қазақ халқындан бүкіл нөл сырғатын ғалымдар шығу керек. Осының бәрін беріп қойып отқанда біз не істеп отырмыз қазір? Керінше біз ата жол арқылы дейсіз ба? Ата жол арқылы берілді ғой. Қаншама халықтың оянды. Соның бәрін көрсоқыр ғой. Көріп тұрып осының бәрін тағы да бүгін осы өзіміз қоғам осы білімділер біз терістеп мазақ қылып отырмыз. Мінекей. Осы қазаққа берген байлық емес па? А бұны ертең бәрі келеді. Осыдан 10 мені қан жаздырған екен. 17 жылы, 2018 жылы мынандай болады деп жазбада тұр ғой. Соны кім жаздырды? Құдай жаздырмай. Болды ғой енді. Жоқ аға. Енді осыған дейін қанша 3-4 жыл айтып келдік. Мынандай өрт болады, адам құлайды. Осының бәрін тыңдап-тыңдап сол адамдар өрт болып солай өлді. Сонда неге осы әңгімелер айтмады? Айтылды ғой өрт болды. Әлде де керек болса жазайық мында. Ай сайын, апта сайын жазып отырайық. Бірақ бәрі қоғам селт етпейді. Қоғамға не керек? Қоғамға қазір шау керек. Мынаны көрді бәрі жүрегі ауырышмақ болды. Бәріне мен жүрегім неден ауырды? Ауырады. Мен жүрегім анау тұрған көшедегі ана қыздарды көріп, ана шашын жайып жүрген қыздар, мен жүрегім соны ауырады. Ол адам емес енді болды. Ертең ол халықтың қан, ол қаншама адамның несі ол құрбан қылып отыр, текті жойып отыр. Мен сіздің ойыңызды түсіндім аға. Не болса да мен деген көпшіліктің ойын айтып отырмын ғой. Осы оқиға тектен-тек кетпесе екен. Әрбір адам тереңірек ойланса екен. Бұның артында тек қана билік емес, тек қана қоғам емес. Бұның артында Құдайдың ісі ма? Өзіміз дұрыс па, дұрыс жүрміз бе деген сияқты рухани жағынан да ойланып көру керек сияқты. Әрбір мінекей сенің балаңа саған берді ма Құдай баланы, сен соны тәрбиелесін, сен соны тағдырға лайық қылсын, саған берген ол аманат. Сен сол аманатқа қиянат деген, сол сен аманатқа қиянат қылып, сен балаң басқаша тәрбиелейтін болсаң, ол балаңды Құдай өзі алып қояды. Ол қалай алады? Ол машинаның астына түсіріп жіберуі мүмкін. Ол Құдай алады, ол бір құдыққа түсіріп жіберуі мүмкін. Құдайдың оның несі, хикметі ол шексіз. Сондықтан бұл жерде кім? Егер де сен балаң жасына жетпей өлді ме, ата-ана кінәлі бұл жерде. Бұл жерде Құдай да кінәлі емес оған, ол басқа да емес. Бұл жерде сен сол баланды лайық, сол тағдырына лайық, сол нәрсені бермеген ата-ана кінәлі болады. Қазір жастар көбейіп жатыр. Осылардың бәрі неден болады? Кезінде сол ата-ананың дұрыс бағыттамағанынан. Мәңгілік тақырып бұл аға. Бұл мінекей мен қарындасым кетті, мен інім кетті, мен бұған қазір кінген осыған соны мен кейіннен естідім. Осыған біздің әке шешемізге кінәлі мінекей. Ерас. Ол аруақтан ашық келді. Інім кетті ауру болып. Бала үстінен қарындасын қайтты. Онымен ешкім деген ол біздің әке шешеміз кінәлі екен кезінде. Сөзіміз ауырмасын. Оны мен кейіннен барып түсіндім. Сонан кейін қазіргі мен ана балдарымның осы несін құтқару үшін мен өзімді өзім құрбандыққа шалдым. Міне, Алла тағала маған өзім сұрадым. Алла тағала маған ең кемшілігім кедейшілігім болсын деп. Егер де Алла тағала мен балам тағдырымды жөндетіме, мен сондай үйде дейміз, онан да жаман үйде отыруға дайынмын да. Ештеме маған ештеменің керегі жоқ. Суды өзімді көріп келе жатырмын. Иә, көрін сол мен неге ешкім шынамайды, мен сонда дайынмын. Неге дайынмын? Маған Алла тап Құдайға шүкір балдарым бар. Неге мен жылы жерде отырмаймын? Себебі маған оның керегі жоқ. Маған балдарым ұрпағым тағы. Маған немерелерім ертең жаман болмауы керек. Ал қалайда мен осы жеті ата аруағым түгендеп, жалғанып, сосын барып, ертең мен өлгеннен кейін барып, кейін түсініп болады. А, рас екен ғой, дұрыс екен деп. Сондықтан қазір бұл жерде
Міне қортын сөз, қандай бір жағдай болсын, кешегі анау Қарағанды болсын, осы бөліп жол апатынан қайтыс болып жатыр. Әр жерде осындай жағдай. Осылардың бәріне біз барып ел билікті немесе сол бір себепсі ең осы оның құрына ол Алланың берген жазуы. Бұл жердегі жан тереңнен іздейік. Бұл ата-бабаның аруақтарын ажыраған осы ата-аналары үлкендер біздер кінәліміз. Осыны құдайсыздығымыз кінәліміз. Біздің арсыздығымыз кінәліміз. Біз жастарды тағдырын дұрыс өмір сүргізбей, біз қайта тағдырын қысқартып отырмыз. Мінекей. Осыны ойланайық. Егерде біз ортақ Құдай бізге уәде беріп отыр. Қазақты өзіміздің тілімізді, дәстүрімізді, ділімізді меңгерсек, қазақ халқында тек қана қартайып өлетін ғана адам болады әлемде. Қазақ халқында мынандай от апат, су апат деген болмайды. Оған бір ақ нәрсе керек, бізге мінсе ар-ұятымызды түгендеуіміз керек. Әмин. Ойланайық ағайын.